Қазақ отбасы жай ғана үй емес. Бұл естеліктер, бұл үнсіз бұйрықтар, бұл ұят боладыдан басталып, ел не дейдімен аяқталатын жол. Ресми мәліметтерге жүгінсек, Қазақстанда әрбір үшінші неке ажырасумен аяқталады. Бұл жай ғана статистика емес, бұл үнсіз жылаған баланың дауысы. Бұл тағдыр деп үнсіз кеткен аналар. Бұл бірін-бірі түсінбеген жұптар. Сонда отбасы не үшін керек? Отбасы дегеніміз ол өзгеріске ұшырайтын әлеуметтік бір кішкентай микро бөлім. Кез келген дәстүр ол өзгеру керек. Ол физикадағы константа немесе формула емес, қатып қалған біз адамдар болғандықтан біздің жүріс-тұрысымыз, мінезіміз, қалауымыз, талғамымыз өзгеріп отырады. Әлбетте ол отбасының да өзгеруіне алып келеді. Мен ата-бабадан келген әдет ғұрып салтын сақтау, ол отбасының нағыз алтын қазығы деген болар едім. Отбасы қоғамның да, елдің де барлығының ең негізгі темір қазығы отбасы. Ұлттың, мемлекеттің дамуын дәстүр шешпейді. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар. Дәстүрдің ішінде жақсы дәстүрлер бар, оны халық өзі көбі біледі, сақтайды, қонақжайлық деген сияқты, тағы да басқа толып жатқан ол тұрмысқа неге қатысты мәселелер.